Саламатсыздар ма, құрметті телеарна көрермендері. Әдеттегідей Жетісу телеарнасында дәрігер кеңес хабары. Сәрсенбінің сәтті күні біз сіздермен тікелей эфирде кездесіп отырмыз. Бүгінгі студиямыздың қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қалалық емхананың эпидемиолог дәрігері Смайылова Айгүл Мұсағалықызы. Айгүл Мұсағалықызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Енді біз сізді жақсы білеміз. Сонау COVID-19 індеті басталғаннан бастап, күн түндемей, жарға құлағыңыз жастыққа тимей, 24 сағат осы алдын алу шаралары жалпымына қаламен жұмыс жасап жатырсыз. Сондықтан енді бүгін біз арнайсыз шақырып отырмыз. Сізден басқа жақсы қаладағы ақуалды білетін адам жоқ. Сондықтан дәл қазіргі уақытта енді жасыратын жоқ. Өткен 1-2 жеті бұрын індет көбейді, өлім жітімде көбейіп кеткен болатын. Дәл қазіргі уақытта қаланың жағдай қалай ақуалы? Енді жаңа дұрыс айтасыз, қазір бірде-бір медицина қызметкерлері емін еркін демалып жатқан жоқ. Тіпті өзіміз айтатын болсақ, кезекті еңбек демалысына да шығып жатқан жоқпыз. Өйткені халықтың басына түскен ауыртпашылықты бірінші кезекте үкімет көтерсе, екінші кезекте осы науқаспен күресуде, оның алдын алуда, оны емдеуде алғы шепте жүргендер дәрігерлер. Сондықтан дәрігерлердің еңбегін аялау керек, дәрігерлерге кішкене жақсы көзбен қарау керек деп ойлаймын. Әлі де халық дәрігердің жаңағы жақсылығын, дәрігер керек адам екенін көбісі түсініп жатқан жоқ. Қандай да болсын жағдайда дәрігерге арызданып, шағымданып, дәрігерді кемсітуге тырысады. Қынақтың астынан кіріздеп, мынандай жағдайда қазір біз бір-бірімізді арқа сүйеп, бір-бірімізге көмек жасап, бір-бірімізге тірек болуымыз керек бірінші кезекте. Сол кезде ғана дәрігердің мәртебесі асады деп ойлаймын. Бірақ мен бұл жерге шағымдануға келіп жатқан жоқпын, жаңа өзіңіз айтып отырсыз. Бізге де жеңіл тиіп жатқан жоқ. Осы жұқпа басталады дегеннен бастап біз ұйымдастыру шараларын жүргіздік. Бізде мамыр айында ең басында бірден екіден ғана шектелгенбіз әрбір жағдай. Содан кейін барып 6-шы айдан бастап, маусым айынан бастап осы аталған індеттің басқа жаңағы арғарда өршеленуі пайда болды. Әсіресе маусым мен шілде айларында осы аурудың көптеп тіркеліп жатқанына біз көз жеткізіп отырмыз. Өкінішке орай бүгінгі күні Талдықорған қаласында 900-ден асып жығылды. Ауырған адамдардың саны күнделікті ауырған адамдар тіркеліп жатады. Жаңа өзіңізде атап өттіңіз, енді ауру сырқат болғандықтан бұл жер шарында жаулап алған пандемия болғандықтан бүгінгі күні бұл ауруға тікелей қолданатын дәрілер жоқ. Вирусқа қарсы қолданатын дәрілер түсіп жатыр ауруханаларға. Антибиотиктер? Иә, вирусқа қарсы. Антибиотиктер ол бактерияларға қарсы, ол вирусқа қарсы қолданатын дәрілер түсіп жатыр. Ол көбінесе провизорлық емханаларда, жұқпалы аурулар емханасында осы COVID-19 жұқпасымен ауырған азаматтарды емдеуге қолданып жатыр. Барлық ауруды 100% ауруханаға жатқызылмайды. Клиникалық протоколдар, хаттамалар болады. Ауруларды анықтау хаттамасы, оларды емдеу, армен қарта жүргізу хаттамасы. Сол хаттамаларға байланысты аурулар әртүрлі жаңағы сұрыпқа бөлінеді. Мысалы, жеңіл түрмен ауырған, симптомы жоқ науқастар тек қана вирустың өзі анықталған, бірақ симптомы жоқ науқастар бар. Оларды біз тек қана тіркеуге аламыз, алдын алу шараларын жүргіземіз, шектеуге отырғызамыз және 14 күн бақылаймыз. Ал енді жеңіл түрмен ауырып жүрген ауруханаға жатқызуға көрсетілім жоқ болса, онда жеңіл түрмен ауырған азаматтар үй жайында оқшауланады және арғарда емі жүргізіледі. Бірақ енді 50%-дай науқастар ауруханаға жатқызылады. Неліктен? Өткені ең алғаш ауыратын адамдар кімдер? Иммундық жүйесі әлсіз. Әртүрлі қосалқы, созылмалы аурулары бар. Әсіресе қант диабеті, бронх демікпесі, жүрек қан тамырлары ауруларымен, созылмалы ауруларымен ауырып жүрген азаматтарға бірінші кезекте жұқса, ол кісілер ауыр жағдайды өткізеді.
және де көз жұмғандардың көбісінде сондай қосалқы аурулар болған. Сол бір-бірін күшейтіп, ондай ауруларды арғартай жаңағы асқынулар болмас үшін, жанын сақтап қалу үшін ондай азаматтарды біз ауруханаға жатқызамыз. Осы енді айтайын дегеніміз. Кешіңіз, сөзіңізді бөлейін. Қазір дәл қазіргі уақытта біздің Талдықорған облысы облыс орталығы болғаннан кейін бізге аудандардан да келіп жатыр ғой. Жалпы қанша провизорлық орталық жұмыс жасап жатыр осы? Бүгінгі күні Талдықорған қаласында провизорлық орталықтар облыстық ауруханада, көпсалалы қалалық ауруханада, бұрынғы тері венерологиялық диспансер дейміз сол жерде ашылды. Және де фтизиопульмонология орталығы болатын. Бұрын біз туб диспансер деп атайтынбыз, ол жердегі науқастардың барлығы Талғарға көшіріліп, қазір сол жерде науқастарды емдеу жүргізіліп жатыр, және жұқпалы аурулар ауруханасы. Қазір бұрынғы туберкулез диспансерінде туберкулезбен ауырған адамдар жоқ қой науқастар? Жоқ, олардың барлығын дерлік бір мезетте көшірілді. Талғарға ауруханада жататын аурухананы қажет етпейтін адамдар амбулаториялық жағдайға көшірілді. Сол аурухананы тұтастай провизорлық госпитальға айналдырдық. Және де әскери госпиталь бар, осындай 6 жерде қалада коронавирусы жұқпалы. Үлгеріп жатыр ма? Үлгеріп жатыр. Бүгінгі күні салыстырмалы түрде енді барлық жаңағы санын атап өттік қой. Салыстырмалы түрде біз қазір бір ай мен бір айды салыстыра алмаймыз. Май айында мысалы бірден екіден ғана болса, 6-7 айда өршу болды. Сондықтан осы шілде айының бірінші 10 күндігі мен соңғы 10 күнін салыстыратын болсақ, қазір бір шама азайды. Аурулардың саны және ауырған адамдардың сөзіңіздің жаны бар. Кеше ғана мен мынау біздің облыстық туберкулез диспансерінің бас дәрігерімен сөйлестім. Дәрібек Жақсылғұлымен, ол кісі де кішкене қуанышымен бөлісіп жатыр, өйткені осы уақытқа дейін 140 орындық ауру провизорлық стационарда толық болып адамдарды қабылдай алмай жатса, қазір тәуба 70 адамдай жатыр, 50%-ға азайды төсек орын жеткілікті деп жатыр. Бұл да болса кішкене бәсеңсігеннің науқастардың азайғанын көрсетіп отыр. Дәлелдеп отыр, науқастардың санының азайған. Бірақ біз бұған масаңсымауымыз керек, дандайсымауымыз керек. Неліктен? Өйткені бүгінгі күні ауырып жатқанымыздың негізгі себеп салдарына үңілейік. Негізгі себебі қандай? Мысалы, біз қандай да болмасын, ауруды қай жерде болмасын салыстырмалы түрде өзіміздің жақын көршілес жатқан мемлекеттермен салыстырайық. Мысалы, Ресейде. Жақында ғана бізде Ресейден келген медициналық қызметкерлер сараптама жүргізді. Бізге жаңағы кеңес беру ретінде, өйткені ол кісілердің халқының саны жаңағы 180 миллионнан астам. Бізден 10 есе артық халқының саны. Сол кісілер келіп бізге баға беріп кетті. Сол кісілер жеңіп жатыр мысалы. Жеңіп жатыр, иә. Халқының саны 10 есе, 20 есе көп болса да. Олар айтып отыр, мысалы бізде халық қойылған шектеуді сақтаса, мына жүрме деген жерге жүрмесе, бармау керек көпшілік орталыққа, шоғырланбаңыздар, бетперде киіп жүріңіздер, көпшілік орталыққа қажеті жоқ болса бармаңыздар деген той томалақты жасамаңыздар, жақсылықты арақашықтықта отырып та бөлісуге болады, туысқанмен болсын, туғанмен болсын, көршілес адамдармен болсын. Оның барлығы мына індет жойылған кезде орнына келеді деп аталған болатын. Бірақ өкінішке орай біздің халық заңды орындамайды ешқашан. Қазір мен өздеріңіз көріп отырсыздар, 6-7 ай бітті, міне қазір 8 ай болса да көпшілік орындар ол қай жер бізде? Көбінесе мына Балқаш, Алакөл, біз Жетісу өңірі болғандықтан суға, ну орманға бай облыстардың біріміз. Сондықтан елдің барлығы осы шектеуге қарамастан Балқаш пен Алакөлге жеткіп барып жатыр. Оны теледидардан өздеріңізде көріп жатырсыздар. Алакөлдің ар жақ жағалауы да, бер жақ жағалауы да халыққа толы. Мен түсінемін, иә, ол жерде жеке кәсіпкерлер мүмкін адамдарға демалтып ақша жасайтын шығар. Бірақ әрбір адам өзінің денсаулығына өзі жауапкершілікпен қарау керек. Мен ертең қандай боламын? Бала шағаммен бара жатырмын. Менің бала шағам ауырып қала ма? Мына жол болса, мынаны да өздеріңіз білесіздер, қазір жол жасалған жоқ. Екі ортаның жолының өзінің азабы қандай. Осының барлығына өз бастарына өздері қатерге тігіп барып жатқан адамдар мен түсінбеймін. Иә, олар заңды түсінбейді, иә, құлақтары керең ба, иә, көздері дұрыс көрмейтін адамдар ма деп ойлаймын. Неліктен? Осының бәрін көріп отырып, мысалы, біз
бір адам қайтыс болса, дәрігерлерге ол өте үлкен жаңағы жауапкершілік. Біз сол адамның туған туысқанымен бірге қайғырамыз. Неліктен? Өйткені ол біздің жаңағы көрсеткішімізді, жаман көрсеткіш. Сіздердің емдеу істеріңіздің? Иә, емдеу ісіміздің сапасының аздығын көрсетеді. Сондықтан нәтижесі. Сондай заттарды көріп отыр, мысалы, сондай жағдайларды көріп отыр. Жандағы көршілері мүмкін біреудің, біреудің туысқаны, біреудің дос жараны жастай кетіп жатыр мына жұқпадан. Неғып біз өзіміздің өмірімізді қатерге тігуіміз керек? Осындай санасыз адамдардың арқасында бізде аурушаңдылық, сырқаттанушылық, мына жұқпаға шалдығып қалу осыдан, бірінші кезек осыдан. Неліктен? Өткен қарым-қатынастағылар бірінші кезекте ауырады. Тығыз қарым-қатынасты болған адамдар. Ал енді Айгүл, мысалыңыз, осы жерде мен сіздің сөзіңізді бөлгім келіп тұр. Керісінше халық басқаша көзқараста, басқаша пікірде. Өйткені түскен ауруханаға, түскен адамдарға дұрыс қарамай жатыр. Немесе мынау дәрі-дәрмек жетіспей жатыр. Мысалы, өзіңіз білесіз, бәріміз басымыздан өткеріп отырмыз. Дәріханаларда, мысалы, дәрілердің тапшылығы. Оған қоса біздің дәрігерлеріміздің, мамандардың жетіспеушілігі де әсер етіп отырып жатыр. Халық өзіне жауапкершілікті алғылары келмейтін сияқты. Жалпы, осы жерде сіз маман ретінде не айтасыз? Мен қазір жаңағы алдын алу шарасын аяғына шейін жеткізіп тастайын. Мен басын бастағаным, жаңағы адамдар көп, неғұрлым көп тығыз қарым-қатынаста болса, ортасында бір адам ауырса, ол тез тарап кетеді. Осы жағдайды алдын алу шараларының бірі ол адамдарды оқшаулау, шектеу қою. Осыны біз орындауымыз керек. Ал жаңағы сіздің айтып жатқаныңыз бұл екінші жағы. Ауру пайда болғаннан кейінгі ары қартай ауруды емдеу, оған жақсы жағдай жасау, оны сапалы емдеп шығарып, ары қартай асқындырмау, сіздің айтып тұрғаныңыз. Иә, әрине біз мойындаймыз. Бастапқы кезде осы мына 6-7 айда аурулардың саны көбейген сайын дәріханаларда кейбір қажетті дәрі-дәрмектер азайып кетті. Оған мысалы екі жақта кінәлі. Адамдар мысалы керек болсын, керек болмасын әйтеуір үйімде тұрсын деп 10-нан, 20-дан, 30-дан алып жатқан азаматтарды өз көзімізбен көрдік дәріханалардан. Керек па? Ол ертең күні сіз оны қолданасыз ба? Иә, жоқ, қолданбайсыз ба? Ол сізге мүмкін тіпті қажеті де болмай қалатын шығар. Бірақ оны жан үшін адамдар алып жатты. Әрине, қазіргі кезде осы жұқпамен тек қана біздің жай қарапайым аурулар адамдар ауырып жатқан жоқ. Дәрігерлердің ішінде бізде мысалы 10% дерлік ауырды. Әрбір аурухана емхананы алсаңыздар, 10-нан астам, 20-дан астам ауырған азаматтар тіркеліп жатыр. Әрине, қаншасы өмірден өтіп кетті? Өтіп кеткендері бар. Алтындай-алтындай азаматтарымыздар, білікті мамандарымыздан айырылып жатырмыз. Ол бізге соққыдай тиіп жатыр. Ортамыз ойсырап, өзіміздің дәрігерлерімізден де айырылып жатырмыз. Оны да біз мысалы бетін жауып қойып жатқан жоқпыз. Бұл мәселені де көтеріп жатырмыз. Біраз бүгінгі күні осы дәрігерлердің жетіспеушілігінен мүмкін әрбір науқасқа 100% жаңа көңіл бөлінбей қалуы да мүмкін. Өйткені бір ауруханада жаңа өзіміз атап өттік қой, жаңа орталықтарда провизорлық орталық аштық қой. Соның өзінде бір мезетте бір ауысымда смена деп аталады ғой, 60-70 адамнан түсіп жатады. Оны бір екі ақ дәрігер ғана жүргізеді. Әрине, ол дәрігердің уақыты болмайды. Ол науқасқа толықтай көңіл бөліп, науқасын жағдайын жасап, оны жеке оқшауланған палатада тауып беру қиын. Сондықтан бір палатада мысалы бір адамның орнында 2-3-тен жатқызып жаттық. Ондай жағдайлар бар. Мысалы, ол жерде жұқпаның ауыр түрімен ауырған адамдар жеңіл түрімен оқшауланады. Мысалы, жеңіл түрімен ауырған адамдарды біз ауруханаға жатқызбаймыз. Үй жайында қалтырамыз, бірақ үй жайында қалтырған кезде арнайы жағдай жасауын өтінеміз. Ересек адамдар болса, жаңа ауырған адамға бөлек бөлмесі болу керек, ауасы желденіп тұру керек, ылғалды жууды жүргізіліп тұру керек, тамағын бөлмесіне апарып беру керек, ол жатқан адамның жанына апарып күтім болу керек. Күтім болу керек. 100% күтім жасау керек. Күтімнің арқасында дәрігердің кеңесімен ары қарай ол емделіп кетеді. Ал енді ауыр жағдайдағы адамдар, егер оған жан сақтау бөліміне аудару керек болса, оның барлық жағдайы жасалады, бірақ кейбір кемшіліктер болып жатады. Соның барлығын жіпке тізіп, тырнақ астынан кір іздемей біз жағдай жасауымыз керек. Бір минутқа Айгүл Мұсағұлқызы, қоңырау бар екен. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе, Айгүл ханым? Мен сұрайын деп едім, жездем туберкулезбен ауырған.
Алло, мен сұрайын деп едім, туберкулезбен жерден ауырып еді, сол қазір төсек тартып қалды. Сіз кішкене теледидардан артаман кетсеңіз андағы жерде, теледидармен әсер еді. Кедер. Сол нашар, сол тек қана 15 күн болды суық су ішіп жатыр. Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Мен Сарыөзектен хабарласып тұрмын. Сіздің Сарыөзекте фтизиатр дәрігерлер бар. Қазір менің білуімше Бұрғынбаева Раушан Абизаданна деген дәрігерлеріңіз бар, фтизиатр. Сол кісінің кеңесіне сіздер зәрусіздер. Егер ол кісі қалай айтуға болады, отпуск дейді отырды ғой, еңбек демалысында болатын болса, ол кісінің орнында басқа дәрігерлер болу керек. Өйткені сіздің жездеңіз жаңағы туберкулездің ауыр жағдайына шалдығып қалса, ол кісіні міндетті түрде Талғар ауданындағы туберкулез диспансерінің өкпе бөліміне жатқызып емдеу керек. Талдықорғанда жатқан сол келіп нашар вообще. Дұрыс түсініп тұрмын сізді. Сіз мені тыңдап тұрған жоқсыз. Қазір Талдықорған қаласындағы туберкулез диспансерін біз жауып, ол жерде коронавирусты жұқпаны емдейтін провизорлық аурухана ашып қойдық қой. Сондықтан сіздің жездеңіз қазіргі күні жағдайына байланысты Талғар аудандық туберкулез диспансерінің өкпе емдеу бөліміне жатқызу керек, өйткені жағдай арғартай нашарламас үшін. Сондықтан сіздер жағы аудандық ауруханаға қоңырау шалыңыздар да фтизиатрдың жолдамасын алып, армен қартай Талғар ауданына жатқызуға тырысыңыздар. Өйткені ол жерде арнай мамандар бар, фтизиатрлар, өкпе ауруын емдейтін. Айгүл ханым, нашар уже көпке бармайды. Тек қана суық су ішіп жатыр. Туберкулеза ашылып кетпей ма, коронавируспен ауырмай ма деп сұрап тұрмыз. Енді сіздің жездеңіз қазір коронавирусты жұқпаны ауырады, оған шалдығады деп мен ешқандай кепілдік бере алмаймын. Жағдай өте нашар болса, әрине, егер үйіңізде жатқандықтан, үйіңізде басқа бір адамдар осы коронавирусты жұқпамен ауыра қалатын болса, әрине, ол кісі бірінші кезекте жұқтырып алады. Сондықтан мен сізге жаңағы айтқан кеңесті сіз мен тыңдап тұрған жоқсыз. Талғар аудандық ауруханасына жатқызуға тырысыңыз. Өйткені ол жерде арнайы көмек жасайды. Олардың да жансақтау бөлімі бар. Ол жақта да реанимация бар, ол жерде реанимация бар, туберкулезден ауырған. Егер жеткізе алмасаңыздар, оқшаулап үйде ұстау керек. Немесе дәрігерді үйге шақыруға болатын шығар. Дәрігерді үйге шақырғанда дәрігер қатты қысылып жатқан адамға ешқандай көмек жасай алмайды. Ол кісі өзі айтып отыр ғой, жағдайы нашар, өте нашар деп. Құр су ішіп жатыр дейді. Құр су ішіп жатса, ол кісі тастай құдықтан ғана су ішіп жатыр. Мен түсініп отырмын ол кісінің жағдайын. Жағдай өте нашарлап бара жатқандықтан мен сізге бірінші кезекте айтып тұрған Талғар аудандық ауруханасына жеткізу керек. Туберкулез диспансеріне, Талғар ауданында туберкулез диспансері бар. Жедел жәрдем шақырып Шымбұлақ деген ауылында. Жедел жәрдем шақырып өрепті. Жедел жәрдем шақырғанда сіз айтуыңыз керек, туберкулездің асқынған түрмен ауырады, Талғарға жеткізуіміз керек деп, аудандық аурухананыз өзінің жедел жәрдем мәшинесімен Талғарға барып жатқызу керек. Басқа амалы жоқ. Өйткені ол туберкулездің ашық түрі болса, бұл үйдегілерге де әсер етуі мүмкін. Ол жұқпалы ауру. Сондықтан сіздер балашаға оған да ойланыңыздар. Үйде ұстау тоже қиын, әрбір деңгейін мысалы. Туберкулез аурумен қолдарыңыздан келгенше Сарыөзектен аса алыс емес қой, жеткізіп сол жерден реанимацияға жедел жәрдем шақырып сондай жағдай жасау керек сияқты. Рахмет сіздерге. Сізге де рахмет. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирде екенімізді естеріңізге салып өтеміз. Тағы да біздің байланыс телефондарымыз 878-82-40-17-57. Коронавирусқа байланысты, мынау алдын алу шараларына байланысты сұрақтарыңыз болып жатса, біздің маманымыз, біздің тұрақты маманымыз Айгүл Мұсағұлқызы кез келген сұрақтарыңызға жауап береді. Ары қарай жалғастырсақ. Біз жаңағы айттық қой, сол дәрігерлердің жаңағы еңбегінің арқасында бүгінгі күні осы 900-ден астам адам тіркелді деп айтып отырмын ғой. Солардың 60% емделіп шықты. Енді ол емдеу мерзімі ұзаққа созылмайды. 15-20 күнде ауруханада жатады адамдар. Әбден жазылып шыққанша өкпе тінін орнына келтіру
тез арада қоя орнына келе алмайды. Өйткені вирустың негізгі жаңағы адам ағзасында бұзатын ағзасы ол өкпе. Және ауа жүру тыныс алу ағзалары. Сондықтан өкпенің тінін орнына келтіру үшін 14-15 күнде ауруханада жатады. Одан кейінгі емді амбулаториялық жағдайда емхананың жалғасады. Ал енді сіздің сөзіңізді бөлейін осы жерде. Қазір жаппай екінің бірі осы ковидпен немесе жұқпалы жаңағы екі жақты өкпе ауруымен ауырып жатыр, иә? Енді өкпе сырқатымен. Ал енді қазір көп тұрғындарда алаңдаушылық бар. Мысалы, алысқа бармай қойық, өзіміздің біздің көп қабатты үйде көршілерімізде осы ковид ауруымен ауырған адамдар бар, тұрғындар. Бұрындары алғаш кезде індет басталған кезде дезинфекция жасалып, СЭС-тан келіп, кәдімгі обработка дейміз ғой, подъезд бәрін жасау жетті. Қазір біз оны ұмытып кеттік па, жоқ әлде үлгермей жатырмыз ба? Мысалы, көп тұрғындарда мысалы соған шағым жасап жатыр. Бұны қалай түсінуге болады? Енді мен сізге айтайын, медициналық жаңағы хаттамаларға байланысты. Әрбір азамат... Бір мен сөзіңізді білейін, сұрақ бар екен, тыңдап тұрмыз. Біз... Ана сухой кашля кезінде, ана ингаляция жасауға бола ма? Мен өзім хронический бронхитпін, қысы жазы жөтелу жүрім, қазы жөтелу жүрім. Енді сол ана токпен бір ингаляция жасайтын мен жасауға бола ма, білейін деп едім. Егер сізде коронавирусты жұқпаның белгілері болмаса, бірақ өзіңіз жаңа айтып тұрсыз ғой, хобл деп жаңағы созылмалы өкпе бронх жолдарының демікпесі бар болса сізде, жаңағы сухой кашель деп отырсыз ғой, құрғақ жөтел. Құрғақ жөтелді сіз жөтелден арылғыңыз келеді, иә? Жөтелдің негізгі себебі сіздің бронх жолдарыңыздың тарылуы. Өкпе тыныс жолдарыңыздың тарылғандығына байланысты сіз демігесіз. Сіз ингаляцияны егер қақырық шықпай жатқан кезде ғана жасаймыз біз. Жағсыз айтып отырған ингаляторлар болады, арнайы сатылатын. Немесе үй жағдайында жағы өзіміз булаймыз ғой, өзімізді өзіміз. Сонда ингаляцияны сіз тек қана дәрігердің кеңесі арқылы жасай аласыз. Егер сізге көрсетілім болса, суық тиіп, жағы өзіңіздің созылмалы өкпе ауруыңызға қатарласып, суық тиіп, дене қызуыңыз көтеріліп тұрса, онда әрине жөтелмен қақырықты арғартай шығару үшін ингаляция жасауға болады. Бірақ сіз дәрігерден кеңес алуыңыз керек. Қандай ингаляция жасау керек? Шөппен бе? Я жағы ертетін әртүрлі өкпенің қақырығын, өкпенің ішінде қақырықты сұйылтатын әртүрлі дәрілер болады. Содан ингаляция жасайсыз ба? Жоқ, жаңағы кейбір адамдар соды дейді ғой, ас содысымен ингаляция жасап жатады. Оның барлығын сіз дәрігерден сұрауыңыз керек. Егер сіздің учаскелік терапевтіңіз, я сізге қазіргі кезде ингаляция жасау керек, сізге көрсетілім бар десе, онда жасайсыз. Жағдайыңызды арғарды ұшықтырып жібермеу үшін. Сондықтан күнделікті құр ингаляциямен ғана емделіп сауығу мүмкін емес. Ол сіздің қақырығыңыз бар ма, жоқ па, соған байланысты. Жақсы, көрермендеріміз, көрерменіміз толық мағлұмат алды деп ойлаймын. Осы жерде Айгүл мысалыңыздан да сұрақ. Жоқ, қазір дезинфекциядың алдында белгісі туралы коронавируспен ауырған адамдардың міндетті түрде дене қызу көтеріледі ма? Әлде дене қызу көтерілмей, жай ғана бас ауруы немесе дене қалшылы, мысалы адамдарда бір әлсіздік пайдалы, тершеңдік пайдалы болған сондай жағдайлар болып жатыр мысалы. Біз әрғайсын тұрталып өтек. Бүгінгі күні біздің ауырған азаматтарымыздың әртүрлі шағым айтып жатыр. Біреу айтады, мен иіс сезбей қалдым, дәм сезбей қалдым, тамақтың тұзы көп пе, я тәтті ме, ашты ма, ешқандай дәм сезбей. Ол да коронавирус жұқпаның негізгі белгілерінің бірі. Ал дене қызуы болмаса? Дене қызуы бірден көтерілмейді. Кейбір азаматтар да жаңағы аталғанда иіс сезбей, дәм сезбей қалу болады, бірақ дене қызуы көтерілмеуі мүмкін. Иммундық жүйесінің жақсы дамығанының арқасында ондай азаматтар жеңіл түрінде ауырады, бірақ белгілер болмайды. Оған мән бермей жүріп кетуі де мүмкін. Бірақ кейбір азаматтар барлығына мән береді, сондықтан ол кісілер келіп шағымданып жатыр мысалы. Мен иіс сезбеймін, дәм сезбеймін де, сонан кейін бірнеше күннен кейін барып қана дене қызуы көтеріліп жатқан азаматтар бар. Ол да мүмкін бе? Ол да мүмкін.
дене қызуы бірден көтерілмеуі мүмкін, бірақ жаңағыдай әртүрлі белгілер болуы мүмкін. Сонан кейін көп азаматтардың ауруы, мысалы, әсіресе өкпе, екі өкпесі немесе бір өкпесінің коронавирус жұқпаның арқасында қабынуының негізгі белгілер құрғақ жөтел пайда болуы басында. Одан кейінгі ол құрғақ жөтел арғартай дене қызуының көтерілуіне және әлсіреу орнынан тұра алмай өте қатты әлсірейді адам. Өкпе қабынған адам ол бір жаңа аттан жөтел болмауы мүмкін. Ол басында жөтел болмауы мүмкін, қатты әлсіреуі мүмкін. Адам орнынан тұрып бір жерден екінші жерге жете алмай қалады бір бөлменің ішінде. Сондықтан ондай белгілер пайда болатын болса, үйде жатып әртүрлі дәрі ішу, біреу айтып тананы ішем, мынау айтып тананы ішем, борсықтың майын ішем, иттің майын ішем деген ол дұрыс емес. Сондықтан әркім өзінің денесінде пайда болған аурудың белгілерін сезе бастаса, міндетті түрде дәрігеріне қоңырау шалу керек. Емханаға жүгіріп бару міндетті емес. Егер сіздің дене қызуыңыз көтеріліп, жөтеліп, шашалып тұрсаңыз, одан да дәрігерді үйге шақырыңыз. Өйткені сіз барып жол жөнекей талай адамға қауіп қатер төндіресіз. Ол барған кезде жан-жағыңыздағы адамдарға жұғуы мүмкін. Сондықтан үйіңізде қаласыз, үйіңізге дәрігерді шақырасыз. Дәрігер келеді, тыңдайды, денеңіздің қызуын өлшейді, көреді қандай ауру екен. Сонан кейін арғарта кеңес береді. Қай жаққа я жатқызу керек адамды ауруханаға, я үй жағдайында қалдыру керек. Дезинфекция туралы бір қысқаша айтып беріңізші, біздің уақытымыз аяқталды. Біз қазір дезинфекцияны барлық дерлік адамдардың үй жайларына көшеге жүргізіп жатқан жоқпыз. Хаттамада жазылған дезинфекцияны тек қана ауруды ауруханаға жатқызған кезде жасаймыз. Егер үйінде ешкім жоқ болса, барлығын жатқызсақ, немесе ауруды жатқызып, үйіндегі азаматтар басқа жаққа жағдай бар, басқа үйге шығуға. Ал сол көп қабатты үйде, мысалы, көп қабатты үйге біз жасалмаймыз. Подъезде ештеңе егер науқас қайтыс болып кетсе осы аурудан, ондай енді көз жұмған жағдайлар, ондай кезде дезинфекция жасалынады. Ал жаппай дезинфекция жасау қазіргі кезде жүргізіліп жатқан жоқ. Жақсы. Енді бүгін ғана Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мына үкімет басшыларына тапсырма беріп жатыр. Әлі де болса 2-7-ге мүмкін мынау үшінде дедік қой, 3-ші шілде тамыз. Ары қарай тағы 2-7-ге созуы мүмкін деп. Сіз қалай ойлайсыз, маман? Мен бұл дұрыс көзқарас деп ойлаймын. Неліктен өткен жағын атап өттім. Біздің халықты заңды орындауға біз үйренуіміз керек өзіміз. Әрқайсымыз өзімізден бастау керек. Мысалы, мен Қазақстан азаматы, мен өзімнен бастау. Біз заңды орындамай, шектеулерге тыйым салуларға қарамай, бетпердесіз жүру, көпшілік орталыққа бару, осының бәрін тоқтатпай, біз ауруды шектей алмаймыз. Ол емдеудің алдын алудың негізгі жолы. Ауруды емдегеннен гөрі алдын алу жолдары бізге тегін берілген. Соны біз сақтауымыз керек. Сонан кейін мысалы басқа мемлекеттерді көрсетіп жатыр ғой, тұмшасыз жүрген, бетпердесіз жүрген азаматтарға айыппұл салыну. Ол дұрыс. Неліктен біз заңды бұзуымыз керек? Біз өзіміздің ғана өмірімізді емес, қалған адамдардың өмірін қатерге тігіп тұрмыз. Сондықтан біз заңды орындамайынша шектеу қойылмай, мына ауру ешқашан да азаймайды. Айгүл Мұсақызы, біздің уақытымыздың аяқталғанын айтып жатыр. Біз тікелей байланыста болғаннан кейін уақытымызда үлгермей жатырмыз. Сондықтан енді мен ойлаймын, біз бұл әңгімені тағы да басқа күндер жалғастырамыз деп. Сіз енді тығыз кезеңде мынау жұмыс бабында сізді шақырып алып, жарты сағат уақытыңызды бөлгеніңізге кешірім сұраймыз. Сізге де көп рахмет, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, осы мен сәрсенбінің сәтті күні эфирге шыққан бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар.